Армысыздар, ағайын. Бұл менің тарихи баян өлге жеріне тұңғаш сапарым. Сіздерді Алтайдың аясында көргеніме қуаныштымын. Сіздерге елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының ыстық сәлем әкелдім. Мен Улан-Баторда өтетін әсем саммитіне қатысуға келдім. Соны елбасы тапсырмасымен сіздерден бастадым. Өткені сіздер екі ел арасына алтын арқау болып отырсыздар. Жүрді қатты нөсер салдарынан сел жүріп, біраз елді мекендер зардап шекенін білеміз. Елбасы бұл жағдайды ескеріп, үкіметке көмек көрсету жөнінде тапсырма берген. Біз бүгін ертең көрсетілетін қаржылай көмекті Монғолия тарапына жібереміз. Бұл қаржы зардап шеккен ағайындардың жағдайын қалпына келтіреді деп үміттенеміз. Алда бұндай апаттар болмасын деп тілеймін. Қасиетті қоныста дәстүрімізді қаймағын бұзбай сақтап келесіздер. Сондықтан сіздерге және қазақ диаспорасына қолдау көрсетіп отырған Монғолия билігіне алғыс білдіреміз. Монғолия мен Қазақстан ежелден дос ел. Біз бауырлас халықтарымыз. Біздің тарихымыз тамырлас, елдеріміз тағдырлас. Қазақстан мен Монғолия арасында мәдени, ғылыми, байланыс жоғары деңгейде. Қонақжай қазақ пен кең пейіл монғол халықтары ұлы даладағы көшпенділердің мұрагерлері. Бұл қасиеттер елбасымыздың мәңгілік ел идеясымен сабақтас. Қымбатты баян өлгеліктер, биыл тәуелсіздіктің 25 жылдығын атап өтіп жатқан Қазақстан қандастарын жинап жатқан ел. Өздеріңіз білесіздер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев алғашқы жылдардан алыстағы ағайынға айрықша көңіл бөліп келеді. Елбасы Қазақстан әлемдегі барша қазақтың құтты қара шаңырағы дегенін білесіздер. Бүгінде қандастарды ата жұртқа тартқан ұлы көш тоқтаусыз жалғасып келеді. Елімізде Монғолиядан келген азаматтарда көптеген жоғары лауазымды қызмет істеп жүр. Табысты бизнес жүргізіп отырған ағайындар мен өнерлі азаматтар жеткілікті. 50 жылда ел жана деді дана халқымыз. Бүгінде Қазақстан әлем мойындаған қуатты мемлекетке айналды. Еліміздің биыл Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі мүшесі болып сайланды. Біз Орта Азия елдері арасынан алғашқы болып осындай жетістікке жетіп отырмыз. Келесі жылы Астанада халықаралық экспо көрмесі өтетінін білесіздер. Соған сіздерді қатысуға шақырамыз. Бұл Қазақстанды қасиетті қара шаңырақ санайтын барша қазақтың ортақ қуанышы. Ұлы даланы мекен еткен ата бабаларымыздың мұраты мәңгілік ел. Елбасымыз ел бірлігі ең асыл қасиет деген. Сондықтан мәңгілік ел құру жолында бірлігіміз баянды болсын. Аман сау болыңыздар, ағайын. Thank you.